Elimiz üçün ayşıqtı mereke Respublika Künne oray Şaralar Liga jalgasın taptı. Kezekte şaranı merekege oray saltanatı türde memlekettik tuu köterü rasımı jalgadı. Bu künne şarağı arnayı kala tırgındar men ardagerler, jastar және қоғам қайраткерлері жиналды. Толығырақ әріптесім Фархат Қаумен тарқатсын. Мемлекеттік ту көкке көтерілген сәтте жиналған қауым тыныштық сақтап, жүректерін қолдарына қойып, ерекше сезіммен туға құрмет көрсетті. Әсем әнұранның әуенімен бірге желбіреген көк ту барша халықтың жүрегінде патриоттық рухты оятып, ел тәуелсіздігін ұлықтата түсті. Бүткіл өзіміздің жерлестерімізді, отандастарымызды мына республика күні мен ұлттық мереке республика күні мен шын жүректен құттықтаймын. Елімізде тыныштық болсын. Иә. Мереке құтты болсын. Бүгін елімізде ең ұлық мереке 25 қазан республика күні. Бұл егемендігімізді бастау алған күн. Бүгінгі сол декларация 90 жылы қабылдаған ал барша тарихтарды баршаңызды осы ұлық мерекемен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық. Отбасыларыңызға амандық, жаңалықтарыңызға сәттілік тілеймін. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Патриоттық сезімді ұялататын шара ұрпаққа үлгі, елге құрмет. Республика күні қарсаңында өткен салтанатты шара барлық қатысушыларға рухани серпін беріп, тәуелсіздік символының қадірін сезіндірді. Фархат Қаумен, Әділжан Сайлаубеков, Әлімжан Ақпаев, 77 News.